Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Бүгін мен сіздерге осы бинго ойынының кезекті бір шаблонымен таныстырамын. Бинго ойынының 4-ші шаблоны. Бұл шаблонда тура сондай алдыңғы шаблондар сияқты PowerPoint бағдарламасымен жасалған анимациялармен, гиперсілкалармен жасалады бұл ойындар. Енді мына жерде мен осы ойынды былай таныстырып, 21 слайдтан тұрады. Жалпы мен жасаған бойынша 10 сұраққа дайындалған. Мына жерде 20 дана несі бар, өз шарик бар. 20 сұраққа да жасауға болады. Мен 10 сұраққа жасадым. 1-ден 10-ға дейін бар мына жерде. Дайын сұрағы, сосын гиперсілкасы шығатындай етіп жасап шықтым. Одан кейін мына жерде мен логикалық сұрақтарды жаздым. Енді бұл тек қана логикалық сұрақтарға емес, сіз өзіңіздің пәніңізге де пайдалансаңыз болады. Мысалы, өткен сабақты қайталауға, болмаса жаңа сабақты қорытындылау үшін де қолдануға болады. Енді мына жерде мысалы мен барлық сұрақтар жазып қойғанмын. 10 сұрақ логикалық сұрақтар. Ең соңында аяқтау батырмасын басқан кезде аяқталады. Мен соңына дейін көрсетпедім. Соңғысын ашып көрсете салайын. Мысалы аяқтауға бассам осылай шығарады. Енді осы шаблонды мен осылай сұрақтарын жаздым. Енді сіздерге беретін шаблон, яғни комментарий бөліміне өтіп алғаннан кейін мына шаблонды аласыздар. Бұл жерде мысалы сұрағыңызды жазыңыз деп тұрады. Сосын жауабы деген тұрады барлығында. Енді тек қана шаблонды алғаннан кейін мына жері міне өшеді. Міне барлығы өшеді. Өшіп осы жерге жазылады мысалы. Міне жерге сұрағын жазсаңыз болады. Одан кейін жауабы дегенде өшеді. Мына да өзгертіп жауабын жазасыз. Одан кейін мына жерде тексеру. Бұларды енді өзгертуге қажет жоқ. Енді мына жерде мен уақытты қойғанмын. Мынау 10 секунд. 10 секунд. Енді бұл 10 секундты сіз уақытты қолдансаңыз да болады, қолданбасаңыз да болады. Бұлайша сұрақ күрделі болса, сразу оқушы жауап беретін болса, жауап береді. Егер қиын сұрақ болатын болса, уақытты пайдалансаңыз болады. Енді ойынды ойнату үшін қалай жасайсыздар? Мына жерде мысалы осы PowerPoint-та жасалған кәдімгі слайд түрінде экранға шығарғаннан кейін оқушы басады айналдыруға. Одан кейін нәтижеге басады, шыққан нені басады, мысалы мына жерде шарикті, сосын сұрағы ашылады. Ол бойынша жауап береді. Енді бұл қиын емес, түсінікті деп ойлаймын. Енді мен тағы бір көрсетіп өтетін не ол, мына жерде сұрақты көбейтуді көрсетіп өтейін. Сұрақты көбейту үшін мынаны дублировать слайдпен аласыздар. Одан кейін астына қоямыз. Мына жерде 10-ға дейін бар, иә. Енді мен 11-ді шығаруым керек. 11-ді шығару үшін мынау бізде қайсы шығады, соны көріп алайын. Бірінші міне айналдырдым. Бізде шығатын не 10-шы сұрақ екен. Енді біз мына жерде 10-ды алып тастап анимациясын 11-ға анимация қойғаннан мына екеуінің орнын ауыстыра салуға болады. Бұлай көшіріп, мынаны 11, ал мынаны 10 деп жазсақ болады. Ол особенно не қылмайды, білінбейді. Мен ашып көрсетейін мысалы. Қарасаңыздар, міне қиын болмайды да сіздерге, яғни құрастыруға қиын болмайды. Міне 11-ші сұрақ болып осы шығады. Оңай болады. Енді
Осының несі сұрағын алу керек болса, мынаны дублировать етеміз. Сосын мына жерге қоямын. Жаңа бізде 11 шықты, мынау шығу керек. Осыған осының гиперссылкасын мынаған қоямын. Осы жерден удалить. Гиперссылка. Место в документ 23 слайд. Соңғы слайд. Осыған қоямыз. Сосын мына жерде біз 11 деп қоямыз. Болды, осымен. Мына 11 сұрақ. Енді мен қазір мысалы уже 11 сұрақты етіп жасап қойдым. Оңай болды. Түсінікті деп ойлаймын. Анимация гиперссылкамен осы өтеді, аяқталады. Бізде енді келесі болу керек. Келесі болу үшін мынаны копировать етіп аласыздар. Одан кейін мына жерге қоямыз. Астындағы алып тастаймыз, аяқталды. Міне, презент етіп алып тастадым. Мына өз тұр, оның гиперссылкасы мына жерден қойылған. Следующий слайд болып қойылған, міне тұр. Яғни келесі слайд мынаны ашатындай етіп. Енді осы шаблон жалпы алып пайдалансаңыздар болады, түсінікті деп ойлаймын. Тағы да айта кететін не айтсақ болады. Анимация, гиперссылка, уақыт бар, жаңа айттым. Енді әрбір слайдты өзі істейді. Сұрақтарды мен ашып көрмедім, көрсетпедім, ашып көрсетейін. Міне барлығы істейді. Айналдыруға басасыздар, нәтижеге басамыз. Осы жерден 7-ші сұрақ шығады. Одан кейін сұраққа жауап береді. Жауап бермесе, уақытты қосуға болады. Осы 10 секундтың ішінде ойланады. 10 секундтың ішінде ойланып жауап береді. Одан кейін мына жерде бір рет бассаңыздар уақытты жоқ қылып жіберуге де болады. Тексерумен жауабын шығарамыз. Келесі. Енді мынау шаблон өте түсінікті деп ойлаймын. Бинго ойыны. Назарларыңызға рахмет. Осы ойынды алып пайдаланыңыздар.